Оралдық полиция қанды қол қарашыларды қойып, жын-перілердің ізіне түсетін болған. Оған әлеуметтік желілер арқылы тарап жатқан әжей мен сары қыздың елесі туралы қауесет себеп болып отыр. Бұл ақпаратты жергілікті шенеуліктер шынай қабылдаған қосайды. Ауылдық округ әкімі молда шақырып құрбандыққа мал шалдырған. Ал облыстық полиция арнайы топ құрып, жын-пері туралы ақпаратты саралап шыққан. Батыста кімге не көрінеді? Елес туралы әңгіме бір ауданның мазасын қашырады деп кім ойлаған? Көзіммен көрдім дегендердің қарасы көп. Бұл аңыз жергілікті шенеуліктерді де шошытқанға ұқсайды. Ауылдық округ әкімі молда шақырып құрбандыққа мал сойдырған. Жосандой ауылдық округінің әкімі Талап Қазиев былай дейді. Айтты қой, жаңағы камазисті мешке апарып, молдаға оқытып, содан кейін барып кетті деп. Жын болады ғой, есіз далада, есіз үйлерде. Бастысы, оның амандығы мен ел үшін 18 адаммен далаға сақтана отырып, далада бір мал сойдық. Қазақта ертеден келе жатқан дәстүр емес пе? Бұл бейне отқа май қойғандай әсер етті. Қазнет оны әліп алып, қауесет қыза түсті. Сөйтсек, ол бірнеше жыл бұрын Ресей елінде түсірілген видео екен. Бірақ қаратөбеліктер елес бар деп отыр. Әлгі әжей мен сары қызды талай адам көргенге ұқсайды. Орал қаласының тұрғыны Индира Сәндібекова былай дейді. Қаратөбеден 15-20 шақырым жүргеннен кейін машинамыз тарс ете қалды. Мен көзімді ашып қарасам, әдеміші келген бір сары қызды көрдім. Машинаның үстіне отырып алған. Жанымда отырған екі үлкендеу кісі пісмілә-пісмілә деп жатты. Мен тіпті пісмілә дегенді де айта алмай қалдым. Осыған ұқсасаңыздар, құқық қорғаушыларды да алаңдатты. Облыстық полиция енді топ болып тергеу жүргізбек. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің ресми өкілі Болатбек Белгібеков былай дейді. Қаратөбе аудандық жергілікті полиция қызметі осы аталған фактінің куәгерлерін анықтау бойынша жұмыс жүргізетін болады. Сонымен қатар, олардың міндетіне әлеуметтік желілерде таратылған бейнежазбалардың шындыққа сәйкестігін тексеруде кіретін болады. Елес қуған облыстық полиция көзетірлерді айыппұлмен қорқытуды да ұмытпады. Жын-пері туралы жалған ақпарат таратқандарға 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынып 5 жылға соттаймыз деп сес көрсетті. Ал егер елес рас болса, айыппұлды кім төлейді? Мұны құқық қорғаушылар ашып айтпады. Құрметті көрермен, аталған жағдайға қатысты қандай пікір білдіре аласыз? Жалпы бұл ауылдың тұрғындарына қандай ақыл кеңес бере аласыз? Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.